Инстаграмдағы стористарыңды көріп, сенің андроид ұстайтыныңды білдім. Ал біздің жігіттер әдемі аруды көргенде өздерін қалай ұстайтынын бірге Ұнай майдарында тамашалайтын боламыз. Ұнай майдарының бүгінгі жұлдызды қонағы әнші, актриса, 8 жыл үлкен тенниспен айналысқан Мадина Жұмабаева. Опа! Эй! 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 Қалайсыздар? Мені халық танымауы мүмкін, менің түскен киноларым енді ертеңнен бастап жарық көреді. Жоқ, мен білемін. Қазір қараңғыда тұр ма сонда? Мен танимын. Хорошо. Қазір қараңғыда тұр ма дейді, киноларың жарық Иә. көреді дегенді айтып отыр ғой сен. Человек-паук та Мэри Джейн емессің бе? Ол емессің бе не? Жоқ. А? Құмаши, Құмаши қазақтың қарапайым қара қызы емес пе? Жоқ, негізі Мадинаны барлығы танып отыр деген сенімдемін, иә? Иә, олай өзіңді енді не ғой? Қарапайымдылықтың символы. Скромность қой, иә. Қарапайымдылықтың символы. Кім десе, мен бірден Мадина дер едім. Мадина, ұнады ма? Ұнады. Қалдың ба? Тұра тұрыңдар, тұра Бастап тұрыңдар. кеттік па не? Жоқ, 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 тұра тұр, Мадина. Жігіттер қазір саған жылы сөздерін, лебіздерін білдіретін болады. Сен ішінен үздігін таңдап аласың. Болды. Қайтадан оны жібересің бе, қайтадан күте тұр дейсің бе, өз еркіңде, өзің білесің, барлығы сенің қолыңда. Жарайды. Олай болса, қошемет Мадинаға бөлек. Ұнай майдарын бастаймыз. Эльдар. Мадина, сен 8 жыл үлкен тенниспен айналыстың. Енді бүгіннен бастап мен жүрегіммен айналысуға қалай қарайсың? Ұнады. Ұнады ма? Иә. Азамат. Жақсы, Мадина, күшігің қалай, өсіп қалды ма? Менің күшігім жоқ қой. Садуақасова емессің бе не? Жоқ. Мен айтамын. Мадина, мен астмамен ауырмаймын, бірақ сені көрсем демала алмай қалам. Уже демала алмай жатырмын. Ы, десем. Скорый, скорый! Ұнады. Ұнады ма? Иә. Күтемін. Нұрсұлтан. Мадина, жақында үлкен киноңыз жарыққа шығады. Оған дейін тұрмысқа шығуға қалай қарайсыз? Өзіңіз жарыққа шығуға қалай қарайсыз? Өзім жарықта отырмын ғой. А, онсыз Мен, да ма? тұрмысқа шығуға, Жалпы өміріңізде шығатын шығарсыз негізі, иә? Шыға, иә. Соны Ұнады. есептеп айтып отырмын, иә, былай. Дәл қазір деп жатқан жоқ, иә. Есет. Егер де алфавит А әрпінен басталатын болса, махаббат Мадинадан басталады десем қате. Ей, супер, супер. Не дейсіз? Ең күшті. Ең күшті. Иә, пока что. Ей, тыңдаңдар, Езақам ең күшті болып жатыр. Маған алғыс хат беріп жатыр. Қалай дедіңіз? Мен қалай дедіңіз? Ең күшті. Ең күшті дедім. Болды ма, ұтты ма уже? Ұтымды айтып жатыр. Жоқ, әлі ұтпады, барлығын тыңдағым келіп тұр. Жалғастырайық, Нұрбол. Менің командам. Мә. Мынау қаншадан берді, айтып қойыңдар. Егер де заң шығаратын адамдар Мадинаны көрсе, сұлулық күні деп тағы бір күн демалыс қылып бекітетін еді. Не дейсіз, Мадина? Ұнады. Ұнады ма? Иә. Нұрбол да Бірақ ұнады. Сіз неге таңғалып жатсыз? Ұнады ма деп? Енді бізде негізі көп адамдар өйтіп өте бермейді бізде. Соны айтамын, сіз любойны ұната бересіз бе бірдеңе? Нұрбол қазір ұшу керек негізі. Негізі күнде бірінші ұшамын мен. Жоқ, тек қалжың, ұнады ма қалжың, әлде Мадина? ең күштісі ме? Шынымен ұнады, иә? Жоқ, жаңа ең күштісі мен қой енді. Бірдей. А? Бірдей, екеуіңіз бірдей болып тұр. Ойла. Отличниктер бөлек жүреміз кетті. Болды ма, екеуміз финалға шығып тұрдық та? Осындасыздар. Нұрболға қошеметтеріңізді жалғастырайық. Бексұлтан. Саламатсыз ба? Мадина, мен борец емеспін, бірақ сіз үшін күресуге дайынмын. Ей. Барлықтары дайындалып келген бе? Ұнап жатыр бәрі Ұнап жатыр ма? ма? Иә. Қалды. Борец Елжан. Саламатсыз ба? Мен профессор емеспін, бірақ екеуміздің арамызда химия бар сияқты. Ей! Қандай химия деп. Тоғызыншы қой, тоғызыншы. Не дейсіз, Мадина, бұған? Ұнады. Ұнады. Иә. Елжан қалдың. Рахмет. Өте әдемі қыз, иә? Иә. Ұнады дегенге. Жалғастырайық, Эльдар. Мадина, сен «Сыныптас» сериалына түскенсің. Мен жүрегім тазалық секторы болуына қалай қарайсың? Ей! Саған жүрегіңе Ертең 8-ден бастап онда. Жүрегіңе спорт сектор керек қой саған енді. Нұрсұлтан. Негізі Мадинаның жүзіне қараңыздаршы, иә, барлықтарыңыз толық қараңыздаршы. Негізі әдемі, келбетті, сұлу ғой, иә, иә. Иә. Рахмет. Бірақ бұл кісілердің көздерінің мегапикселі жетпейді әлі де. Бұдан да сұлу негізі, иә. Ту, сен бұдан да красавицасың негізі. Рахмет, рахмет. Қалды ма? Әрине. Әрине дейді. Мә, Нұрсұлтан қалды. Есет, Есақан. Мадина, мен Данияр Дарабоз емеспін, бірақ сен үшін до конца, до конца. Мен Данияр Дарабоз танымайды екенмін, ол до конца деп айта ма? Солай айта ма? Жоқ, енді ең бастысы до конца ғой. Оны танудың қажеті жоқ. Құтқарыңдар. Помогите. Маған до конца баратын жігіттер ұнайды. Ұнай ма? Қалдыңыз, иә. Міне. До конца баратын жігіттер. Нұрбол. Мадина, мен апачи емеспін, бірақ сен үшін любой неждан кіруға дайынмын. Ұнады. Апачи танимын десе. Ұнады ма? Иә. Қайсы әрі өтші деп отырып алсың. Рахмет. Шынымен. Азамат. Мадина, мен негізі жақсы жүзем, бірақ сенің көзіңнің мөлдіріне батып кеткен сияқтымын. Өтті ма? Иә. Бәрін Елжан. Мадина, мен полиция қызметкері емеспін, бірақ сізді любой жерде құтқаруға дайынмын. Вау! Вау ма, вау ма? Маған ұнап қалды. Менде бір вау бар ма? Ұнап қалды маған. Азамат, мен полиция емеспін, бірақ сені құтқара алмаймын, ренжіме. Мадина, ұнады ма, Елжан? Иә. Рахмет. Елжан қалды. Қандай әдемі, иә? Көрікті қыз, иә? Эльдар. Арада 3 күн өтті. Әлі отыр. Мадина, сен үлкен тенниспен 8 жыл айналыстың. Значит, кілем қағуға жақсысың. Келін болуға дайынсың деген ғой. Болды ма? О, ұялмаңыз, айта беріңіз. Ұнамаса ұнамады деп. Жалғастырайық, Нұрсұлтан. Негізі әйел заты бір қолымен бесік тербетсе, бір қолымен әлем тербетеді. Сіздің мына жетіңізден тағы бір қол шығып, жүрегім тербетіп жатқан сияқтысыз енді. Қай жерінен тағы бір қол? Кірді, осы жерлерде шығады бір қол. Mortal Kombat'та Горо болса. Қалдыңыз. Қалды, Нұрсұлтан. Азамат. Негізі мен анау мынау затқа көп тоймаймын, бірақ сенің көзіңе қарап тұрып уже тойып қалдым. Рахмет, ұнады. Азамат көз жейтін әдеті бар. Көз жей. Ужасно. Шамалдай бүйтіп кетіп жатсам өтіне. Бір көзсіз. Өтті ғой, Азамат, ә? Иә. Жалғастырайық, Елжан. Мадина, я тебя будила десе. Нет, пожалуйста. Не дейді? Не деп тұр? Мен тұрдым да, қара, мына жерде тұрдым да, бүйтіп шықтым да, Мадина, я тебя будила деп едім. Жоқ, жоқ дейді. Таза екенсің ғой сен. Дұрыс емес айттым ғой деші. Болды ма, Елжан, шығарып саламыз ба? Ста- Рахмет, Иә, Елжан. рахмет. Қошеметтеріңізбен шығарып салайық. Е, сау болшы, бауырым, саған рахмет, бауырым. Осы жерден әйтеуір қызметтесің ғой, бауырым. Жалғастырайық, Нұрсұлтан. Мадина, сіз 8 жыл теннисқа қатысқан екенсіз, иә. Сол мен ойлап жатырмын да, осы Мадина, құдай қаласа, до конца барса, Уимблдонда алады деген сенімдемін. Е. Әшейін тілек айтып жатқан. Мадинаның қойнында тілек айтып тұрған жоқсың. Ұнады. Мен өмірімде бұл нәрсе орындалмаса да, осында орындалғандай сезіндім. Мә. Нұрекең біледі не айту Осыдан керек. кейін Ролан Гарросты айтамын. Иә. Мадина, жаңа Нұрсұлтаннан естіп жатырмын, сіз 8 жыл үлкен теннис ойнапсыз. Енді менің сезіміммен ойнауға қалай қарайсыз? Е. Жоқ, мен жігіттердің сезімімен ойнамаймын. Қошеметтеріңіз Нұрболға. Рахмет. Мына түрік әнін естісем донер жегім келіп кетеді. Жалғастырайық. Езағам. Мадина снайпер сияқты, бір қарағанда жүрегіме дәл тигізді ғой әйтеуір. Е, қай жерге? А? Тіземе? Ұнады. Ұнады ма? Иә. О, Езағам бүгін өз Жарып бабында. жатыр дейсіз. Азамат. Ньютон басына алма түсіп, физиканың заңын шығарса, мен саған қарап бір өлең, шумақ, ән шығардым. Айтыңызшы. Өстіп, өстіп бұл жобада бітеді, көңіл күйім әртүрлі болып өтеді. Көңіл күйім түсіп кетсе егерде, Мәдинаның жымиғаны жетеді. Ну, мұнда сіздер де түсініп отқан шығарсыздар. Әрине өтеді. Бірақ бүйтіп күлесіз ба? Осындай жымиған керек пе? Мадина, жалпы сен қарап тұрсам, үнді сериалдары сияқтысың. Бітпейтін махаббат. Е. Индийский сериал видела, да? Смотрела? Жоқ, жоқ, білем ол жақта бітпейтін махаббат екенін, бірақ А чё, махаббаттың біте ма не? Сіз бірден махаббатқа көшіп кеттіпсіз. А, басында кішкене билеп ән салайық та дейді. Е, ол нагл. Ей, бірінші таныспайсың ба? Иә. Енді бірінші танысу үшін ұнату керек. Берем. Бір шанс. Жалғастырайық, Езахан. Құрметті спорт комитеті, хабарландыру Мария Шарапованың орнын басатын спортшымыз дайын. Сол хабарландыруды айтуға келдім, жақсы. Не дейсіз, Мадина? Рахмет. Жоқ, бағанағы бір нелер ұнап еді ғой, ең күшті болып бір Иә. бара-бара кетті. Ұнады. Ұнады ма? Иә. Құтқарып алдым. Азамат. Мен негізі кішкентай теннис ойнаймын, бірақ сен үшін үлкен теннис ойнауға дайынмын. Бұл жерде бірақ әңгіме тенниста емес. Баскетболда десең. Ну, типа, кішкентай өмір, бірақ сен үлкен өмір құруға дайынмын деген сияқты. А, бұл уже басқа қалжың. Тағы бір шанс. Азаматта тағы бір мүмкіндік. Болды, Жалғастырайық. Бексұлтан. Мадина, мен үлкен теннис емеспін, бірақ сенің ракеткаң болуға дайынмын. Вау! Жігіттер зат Ұнады. болуға дайын болып жатыр сен Ұнады. үшін. Ұнады ма? Иә. Сен теннис өте жақсы ойнайсың, сол 8 жыл қатысқасын, сол ракеткамен үйде былай қамыр асып атқан, ет асып атқанын көргім келеді. Ракеткамен. Ұнамады. Иә. Андай тор-торға ет асып не қылып атқанын көргім Қамырын келеді. бүйтіп. Иә. Или сонымен не сорпа істегенді қалаймын. Не Бауырсақ. Чикен. Не дейміз? Халқым. Жоқ. Жоқ, болмайды. Ракеткамен тамақ Рахмет істемейсің, үлкен. ә? Нұрсұлтан, рахмет. Әрине. Жалғастырайық, Есақа. Есет. Адамдар айтады, қыз баласы күліп жүргенде әдемі деп. Жоқ, Мадина күлмей жүрсе де сұлу. Ей, чикабу. Ұнады. Иә. Есет ұнады, қалды Есетхан. Азамат. Әлемнің неше түрлі аспаздары қосылып, әлемдегі ең тәтті торт дайындапты. Бірақ қанша аспаз қосылса да, сен сияқты тәтті сұлу дайындай алмайтын сияқты. Рахмет, ұнады. Керемет. Ау. Керемет деймін. Керемет дейді Азамат. Ұнады. Бексұлтан. Донер туралы айтсам қалай былай қазір? Болмайды, жақсы көрмеймін. Бексұлтан, келе қойшы. Мадина, сен үлкен тенниспен айналысасың, ал мен настольный тенниспен айналысам. Если былай қарасаң, у нас много общего. На самом деле нет. Бар, кет, бар, е. Бар, е, Рахмет, кете. Бексұлтан. Баспа сен. Жолың болсын. Бізде, құрметті көрермендер, құрметті көрермен, бізде қазір финал. Екі Ақтөбе. Иә, екі Ақтөбе, бір Фемида. Азамат пен Есет, қошеметтеріңіз болса. Есет, бастай. Леонардо да Винчи кеше түсіме кіріп, сол ана Мона Лизаның портретін жыртып жатыр. Сонымен сұрап жатырмын, түсімде неге жыртып жатсың деп. Сөйтсем ол Мадинаны көрген екен. Енді новыйдан Мадинаның суретін. Қалай? Однозначно. Мен үшін Есет победитель. Азаматты тіпті тыңдауға да қолқаны бармады. Жоқ, бір рет тыңдай салайын. Азамат, тыңдай салайық та, бір Иә, мүмкіндік последний берейік та. тыңдай салайық. Азамат, Тыңдай салайық дейтіндей болса Тыңдайық, мен иә. айтпаймын Тыңдайық. оны. Сіз мына жақта тұра тұрыңыз. Жоқ, мен тыңдай салайық дейтіндей адам. Айтшы, ал, айтшы. Айтыңызшы. Мен негізі көп аурумен ауыра бермеймін, бірақ сенің махаббат ауруымен ауырып қалған сияқтымын. Ну, нормально, қалсын. Қалсын десең. Ұнады. Ұнады. Бірақ Енді Есет мен Қазір жеңімпазды анықтайық, жеңімпазды айтасың, иә, Тұрған Мадина? сияқты. Аха. Жарайды. Сонымен жеңімпаз сіз үшін? Есет. Қошеметтеріңізбен. Тоқта, е, тоқта, е, е. Мына Есетті танып тұр ғой. Жоқ. Мен танып тұрған жоқсың ғой. Мысалы, Жоқ, мен атым кім? сіз атыңыз Азамат, мен жаңа сұрап алдым. Есетті қаяқтан таныптың? Атын сұрап алдым. Кешегі директтегі кім? Азаматқа қошеметтеріңіз, рахмет, Азамат. Қошеметтеріңіз. Нұрболға рахмет. Ұнай Майдарының бүгінгі жеңімпазы Есет. Және де бүгінгі жұлдызды қонағымыз Мадинаға ду қол қошеметтеріңізді аямаңыздар. Көп рахмет. Рахмет, Мадина, сізге рахмет келгеніңізге. Есет шығарып сала ғой.